Армысыздар, жетсу арнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сұрды аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгін көретіндеріңіз. Омарбек Мерген жайлы тарихи деректі фильм түсірілді. Журналист, жазушы Серік Абыкенұлының туындысы журналистер үйінде алғаш рет көрермен қауым назарына ұсынылды. Өзіміздің Қаратал ауданының тумасы, сол азаматтың басынан өткен оқиғанда елге бір таныстыру. Талдықорғанда еліміздегі ең үздік жобалау менеджерлері бас қосты. Мамандар жетісулық орта және шағын кәсіпорын өкілдеріне кеңес беріп, басқарудың тың әдіс-тәсілдерін үйретпек. Жалпы әлемдегі қолданылатын жақсы әдістерді үйретеміз. Қайырымдылық жасау жүректерге жылу сыйлайды. Талдықорғанда тұрмысы төмен отбасыларға көмір түсіріліп, азық-түлік таратылды. Көмек беріп жатқандарыңызға Алла разы болсын. Елбасы пәрмені үкімет дәрменін арттырды. Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев ұлттық экономика вице-министрі Серік Жұмағаринге сөгіс жариялады. Бастайыбы тариф төңірегіндегі былықтарға жол бергені. Үкімет отырысынан белгілі болғаны, елбасы тексертуінен соң елімізде 24 монополист тарифтерін төмендетіпті. Бұған қарамастан коммуналдық тарифтерді заңсыз өсіруге жол бергендер, мемлекеттік субсидияны мақсатсыз пайдаланғандар толық жазаланатын болды. Тексеру шаралары халық алдында ашық жүретін болсын, деді премьер-министр. Тариф төңірегіндегі шаруа мұнымен бітпек емес. Үкімет басшысы ұлттық экономика министрлігінен 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап тарифтер төмендегеннің қамтамасыз ететін жүйелі шаралар жоспарын әзірлеуді талап етті. Шұғыл тапсырмаларын да тізбеледі. 1 желтоқсанға дейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бойынша жеңілдетілген жаңа тарифтер таныстырылуы шарт. Осы апта соңына дейін елімізде тарифтерге қатысты жедел байланыс желісімен республикалық мониторинг жүйесі жұмысы жолға қойылуы тиіс. Жалпы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласына қатысты ахуалды үкімет екі аптадан соң тағы да қарамақшы. Тағы да қайталап айтам, электр мен жылу тарифтерінің бұл мәселенің бір бөлігі ғана, оны елбасы да өзінің баяндамасында қауіпсіздік кеңесінде айтып өтті. Бұған қоса сумен және газбен жабдықтау қызметтерінің кәріз, телефон байланысы мен интернет тарифтері де төмендетілуге тиіс. Бұған қосымша тұрғын үй меншіктерінің кооперативтерінің тарифтерін де қарауымыз қажет. Яғни КСК бұл жергілікті жердегі басшылардың құзыретінде. Сондай-ақ монополистер тарифтерді түсірдік екен деп өздерінің көрсетіп отырған қызметтерінің сапасын нашарлатып алмауы керек. Сонымен бірге олардың өндірістерін уақытылы жаңғырту жұмыстары да жүргізілуі тиіс. Жұмыс тобы дәл осы бағыттар бойынша жұмыс атқаруы қажет. Талдықорғанда қазақстандық ең үздік жобалау менеджерлері бас қосты. Мамандар жетісулық орта және шағын кәсіпорын өкілдеріне жобалауды басқарудың тың әдіс-тәсілдерімен бөлісті. Шеберлік дәрістер, үздік өзгерістер жайындағы жаңа мүмкіндіктер деп аталған бизнес-форум аясында өтті. Бұл шара елдегі жобалық менеджментті дамытуға бағытталған. Табысқа жетудің бір кілті жобалық басқаруды жете меңгеру. Бизнес форумда сөз сөйлеген мамандар осылай дейді. Кез келген кәсіпкер алға қойған жоспарын сәтті жүзеге асырамын десе, осыны бірінші ойластыру керек. Жобалау менеджментінің құралдары мен әдістерін игеру тура бір ақпараттық технологияны немесе көлікті жүргізуді үйренгенмен бірдей екен. Қазақстанның зерттеу ұйымдары консорциумы саланың қыры мен сырын жетісулық кәсіпкерлерді білсін, үйренсін деген мақсатпен осы шараны ұйымдастырып отыр. Кәсіпкерлер өздерінің ісін қалай бастауы керек, өзінің ісін ары қарай қалай жүргізеді, немесе қалай басқарушылық шешімдерді қабылдау керек. Яғни сондай кәсіпкерлік өзінің іс-әрекеті кезінде қандай да бір проблемаларды қалай шешу керек сияқты жалпы әлемдегі қолданылатын жақсы әдістерді үйретеді. Бизнес форумда Қазақстандағы жобалауды басқарудың тетігі және проблемалар талқыланды. Басқосу тақырыбына сай үздіксіз өзгерістер жағдайындағы жаңа мүмкіндіктер сөз болды. Жобалаудың ұлттық жүйесін дамытуға қатысты ой-пікірлер айтылды. Мамандардың айтуынша бүгінде жобалау менеджерлеріне деген сұраныс жоғары. Оларды қажет ететін компания кәсіпорын көбейген. Ұйым мекемелер жобалау менеджментіне көп көңіл бөлудің пайдасы көл көсір екенін жақсы түсінген. Мысал ретінде сізді үйленгенін өзінде де тойыңызды қалай өткізесіз, кімдер қонақтар келеді, қанша шығып болады, қанша уақыт келеді. Ал егер де осының методологиясын сіз білсеңіз, жобалауды қалай басқару екенін, сонда сіздің уақытыңыз аз кетеді, шығыныңыз аз кетеді.
Шараясында бірнеше тақыр бойынша шеберлік дәрістер өтті. Ақыл кеңестермен бөліскендердің бәрі өз саласының білгірлері әрі табысқа жетудің құпиясын жақсы білетіндер. Айтпақшы, жобалауды басқаруға бағытталған басқосуға студенттер де қатысты. Мысалға, біз теория жағынан үйретсек оқу орында. Мысалға, мында практика жүзінде өзінің іс-әрекеттерін жүзеге асырған белгілі өз мамандарының бір шеберлері келді. Оларды өзінің белгілі бір өмірлік опыт дейді ғой, тәжірибесімен бөліскен негізіне. Болашақта мүмкін студенттер содан белгілі бір мүмкіншіліктер алып, Қазақстанды мысалға басқа да бір бағыттарда ары қарай дамытудың өз үлесін қосуға бір мүмкіншілігін тигізеді деп ойлаймын. Талдықорғанда алғаш рет ұйымдастырылған бұл шараға облыс әкімдігі қолдау көрсеткен. Бизнес форумның жоғары деңгейде өтуіне Жәнекенов атындағы жобалау институты мен Еуропалық қайта құру және даму банкі де атсалысқан. Бүгін басталған шеберлік дәрістері ертең де жалғасады. Мұхит Тоқтасын, Абзал Нүсіп, Жетісу, Талдықорған. Жетісу арнасының кинақоржыны тағы бір тарихи тың туындымен толықты. Журналист, жазушы Серік Әбікенұлының кезекті авторлық жобасы «Омарбек Мерген» атты деректі фильмі көрерменге жол тартты. Кинокартина өткен ғасырдың 20-30 жылдары ұлт мүддесі жолында құрбан болған айтулы тұлғаға арналады. Қасыққаны қалғанша жауымен арпалысып, намысын жықпаған азаматтың тағдыры бейнеленген. Бүгін журналистер үйінде туындының тұсаукесері өтіп, алғашқы көрермендеріне ұсынылды. Кезінде қызыл саясаттың құрбанына айналған алаш азаматтары аз болған жоқ. Ұлт мүддесі ел жер үшін талай батыр басын бәйгеге тікті. Бірі Омарбек Еркінбекұлы. Күні бүгінге дейін тарих кеңістігінде есімі беймәлім болып келген. Көркем туынды осы айтулы тұлғаның өміріне арналады. Бұл сәйгүлікті бергенше саған жалғыз оғым жалынсын. Жібер атты. Кинокартинада Омарбек батырдың нәубет жылдарындағы бастан кешкен азапты күндері суреттеледі. Қызылдармен арпалысқан ердің ерлігі, аштықтан аласұрып, шекарасқан миллиондаған халықтың зары көрсетілген. Көркем туынды желісі жаудан именбеген, намыс жолында астындағы жалғыз атына дейін жатқа бермей, жазықсыз жапа шеккен оқиғамен өрбейді. Тура жолда туған баладан, жардан айырылған ер тағдыры көрген көзге жас үйірмей қоймайды. Қайтар перзентімді, оңбаған! Өз қолқына өз қасы шапқан, оңбаған! Енді міне Омарбек Мерген атақты, өзіміздің Қаратал ауданының тумасы, сол азаматтың басынан өткен оқиғанында елге бір таныстыру. Бұл банды дегендер, бір кездерде банды атанғандардың ел үшін жанын шүберекке түйген ерлер екен фильмді айттық. Тарих танытқан тұлға Қаратал өңірінің тумасы. Деректі фильмде кейіпкердің туған өлкесінде таспаланды. Жоба авторы Серік Әбікенұлы түсірмес бұрын алдымен батырды толықтай зерттеген. Омарбек Мерген жайлы мақала, көркем шығарма, арнайы жазбалары жарық көрген. Бүгінгі туынды сол топтасқан еңбектің нәтижесі. 93 жыл қабылданған заңның 6-шы бабында әлі күнге дейін қолына қару алып, билікке қарсылық көрсеткендер әлі күнге дейін банды. Бұл талапты алып тастап, өзінің қазақ үшін соғысқан большевиксің бе, сен коммунистсің бе, ақ гвардиясың болсаң қарамай қолына қару алып, өзінің туған өлкесі, туған жер, туған топырағы, анасы, балаш үшін қырқысқан азаматтарды әлі күнге дейін бандыға санап, бұларды басбұзар деп белгілеп ақтамай отыруымыз ол біздің елдігімізге сын. Қысқаметражды фильмнің тұсаукесеріне Омарбек Еркінбекұлының тікелей ұрпақтары келді. Алғашқы көрермендері бағасын беріп, тұлғаны танытқан шығармашылық тобы жұмына алғысын білдірді. Бүгінгі түсіп атқан шарамыз, деректі фильміміз біздің өңірдегі бұрын болмаған жағдай болып жатыр бізде. Сол кездегі өткен Омарбек Мергеннің жаңағы батылдығы, батырлығы, сол кездегі қанағатсыздыққа, қанағатты болуға шақыруы, соның барлығы осы біздің Мерген атамыздың ісінен көрдік. Осы деректі фильм өте жақсы түсірілген. Жоғарғы бағада баға беріп отырмыз. Себебі осы тарихта ұрпақтан ұрпаққа үлгі өнеге болатын үлкен жаңағы көрдік дүниенің бәрін. Фильмнің тағы бір ерекшелігі шығармашылық тобында болып отыр. Тарихты таспалаған жобадағы актерлердің барлығы телеарна қызметкерлері. Кинодағы әр кейіпкердің рөлін сомдап, образын жасаған тілші қыз жігіттер. Кино туындымен әріптестер еңбегінің бағасын енді сіздер бересіздер. Фильмді ендігі аптада арнамыздан көре аласыздар.
Хамшат Мухаммеджан, Надир Хамзин, Жетсу арнасы, Талдықорған. Шоқ жұлдызымен танымдығы экспедициясы тарихи талай жерді аралап қайтқаны мәлім. Әйгілі тұлға Шоқан Уәлихановтың ізімен жүріп өткен олар сапар барысында киелі қапал өңіріне де арнай барып қайтыпты. Тамшыбұлақ Жетісу таңға жайыбының бірі, суы қабақтың астынан емес, жоғарғы бетінен төмен қарай шыпылдап толассыз ағып жатады. Құдды сусыған шымылдықтай. Суы дәмді әрі жұмсақ, қысы жазы бір температурада, ағзаға шипалы, қан қысымын реттеуге ықпалы зор. Тиісінше Тамшыбұлақ туралы аңыз әңгімелер де мол. Бүгінгісі былай, бұрынғы замандарда да осы бұлақты көріп, таңданған жиһангездер, ғалымдар, туристтер көп болыпты. Тамшыбұлақ топырағына Шоқан Уәлихановтың да табаны тиген суын тамсана ішкен. Тамшыбұлақ ағылшын саяхатшылары Томас пен Люси Аткинсондардың да зерттеуіне арқау болған жер. Тіпті олар тұңғыштарына Алатау Тамшыбұлақ Аткинсон деп есім беріпті. Кейін ол жоғары білімді азамат болып, Гавай аралдарында дәулетті тірлік кешіпті. Осыдан бірер жыл бұрын ұрпақтары арнайы келіп, Тамшыбұлақтан дәм татып кетті. Ал Шоқан қапалға Қашқарға сапары барысында аялдапты, ем қабылдапты. Шығыстанушы шипа алған үй әлі бар. Кезеңінде лазарет болған ғимарат кейін қалпына келтіріліп, Ақынсара Тастанбек қызының музейіне айналдырылған. Шоқан Уәлиханов осы қапал өлкесінде 3 мәрте болып өтті. Соның бірінде осы Тамшыбұлақтан кеп су алып, емделіп, қазіргі Ақынсараның музейі сол кездегі Соболевскийдің емханасы болған. Сонда жатып емделіп қайтқан екен. Және осында ауыл ақсақалдарынан Тамшыбұлақ жайлы деректер жинаған, сонда бір аңыз жазып алған екен. Тамшыбұлақтың мөлдіріп аққан тамшысы ол сүйгеніне қосыламаған қыздың көз жасы деп айтылған екен. Ақынсары мұражайында түрлі зерттеушілер, туристер үшін қалаулы жер. Мұнда тек Сара Тастанбек қызының ғана емес, оның заманынан жалпы қапал өңірінің тарихынан сыр шертер 700-ден аса жәдігер бар. Жергілікті тұрғындар айтар аңыз әңгімелер, тарихи деректер де ел мен жер танығысы келетіндер үшін аса қызықтақ. Сондықтан Шоқ жұлдыз ізімен экспедициясындағыларда қапалда біраз аялдады. Алған әсерлері естіп білгендері жады сандықтарында. Әрбірі айналасындағыларға әсірелеп айтып беруге даяр. Дамир Анитов, Гүлжанат Мақұлжанова, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Кіндік қаны арқада тамса да, Алатаудың баурайында өсіп өнген. Қазақстанның құрметті журналисті Мейрам Базарұлы жайлы айтып отырмыз. Ақпарат саласының үздігі Талдықорған политехникалық колледждің студенттерімен жолығып, сыр сұхбат құрды. Бұл басқосу оқу орнының танымал тұлғалармен кездесу жобасы аясында ұйымдастырылды. Өлке тынысы серіктестігінің бас директорына шәкірттер сан түрлі сауал қойып, ақыл кеңес алды. Мейрам Базарұлының өмірбаянымен танысқан шәкірттерді журналистикаға қалай келгені қызықтырды. Негізі шығармашылыққа жаны жақын болмағанда Қазақстанның құрметті журналисті қазір спорт саласында жүруі мүмкін екен. Өйткені алғашқы оқыған мамандығы дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Самбыдан спорт шебер атанса да жаны телевизияны қалаған, оқыған тоқығанын жұмыспен ұштастырды. Спорт тақырыбында қалам тербеді. Спорт комментатор атанды. Жай комментатор емес, әлемдік жарыстардың жай жапсарын қарапайым тілмен көрерменге жеткізген бірегей маман болды. Әңгіме тележурналистикаға қатысты болған соң, студенттер қонақтан телебағдарламаларды өзге маман иелерінің жүргізуіне қалай қарайтынын сұрады. Мысалы осындай сұхбатты әнші жүргізеді. Енді осыдан сұраңызшы, әнші менің түсінігімде әнін айтып сахнада жүру керек. Ұстаз мұғалім. Мұғалім бе? Аудиторияда сабақ беру керек. Ол мамандығы. Ол мұғалімнен артық мен білмеймін. Сол әншіні ертең ауруханаға апарып қойып, операция жасаса не болады? Ақпарат саласының үздігін ашындырған бұл дүние өзі еңбек еткен жылдары мүлдем болмаған, яғни рейтинг үшін эфир тізгіні кім көрінгенге берілмеген. Көрермен көңілінен шығу үшін Мейрам Базарұлы да тележурналистиканың қазанында қайнады. Ақпараттық сараптамалық шарайына ақша бағдарламаларын жүргізді. Қатардағы тілші боп, алыс жақын шет мемлекеттерден репортаж әзірледі. Ашхабадтағы министрлер кабинетінің үйінде тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүше елдердің басшылары мәжіліс өткізді. Талдықорған қаласында Қазақстан телеарнасының тілшілер қосының ашылуына үлес қосты. Алматы облысындағы соңғы жаңалықтарды басты арна арқылы елге хабарлап отырды. Бір жылдары Жетісу арнасын басқарған журналист қазір аймақтың басты екі басылымына басшылық етеді. Ерен еңбек үшін медалінің иегері арқада туғанымен жер таппан жерде жетер Жетісуым дейді.
Еңбек жолының нағыз бір керемет кездері осы Жетісуда басталды. Жетісуда отбасын құрдық. Жетісуда балаларым мен немерелерім дүниеге келді. Жетісуда мен ең бастысы менің ең жақын жолдастарым Жетісуда. Сол себептен Жетісу маған туған жерім болмаса да, туған жерімдей үлкен ыстық өлке. Мейрамаға шәкірттерімен емен жарқын сұхбат құрды. Латын әліпбиінің маңызын сөз етті. Әлеуметтік желінің әлегіне тоқталды. Өмірлік ұстанымымен жетістікке жетудің кейбір құпиясымен бөлісті. Жастарды білім алуға, кітап оқуға үндеді. Өзі қазір Айдын Кәлімханның Қашқын романын оқып жатқанын айтты. Бұл кісінің қарапайымдылығы бізге өте қатты ұнады. Себебі біз қойған сұрақтарға бұл кісі шынайы және де ешқандай бүкпесіз жауап берді. Өмірлік ұстанымын айтты және де ағалық ақылын айтты. Бүгінгі кеш бізге өте қатты ұнады. Кездесу соңында өлке тынысы серіктестігін бас директоры сұрағы көңіліне жаққан екі студентке Ришат Тұрғанбектің «Намыс шебе» кітабын тартып етті. Сыр сұхбат жобасының қадірлі мейманында құралақан қайтпады. Сұлу көкше бейнеленген үлкен картинаны сыйлық қалды. Көпшілік ізгі тілек айтып естелік суретке түсіп тарқасты. Мұхит Тоқтасын, Ержан Дүйсен, Жетісу, Талдықорған. Жасыл ел еңбек жасағы жылдық маусымын қорытындылады. Биыл бұл бағдарлама бойынша 1900-ден аса жетісулық жұмыспен қамтылған. Олар 1000 гектардан аса жерді тұрмысты қалдықтардан арылтты. Жаз бойы жұмыс істеген жастардың еңбегі қорытынды жиында бағаланып, үздіктері марапатталды. 14 жылдан бері жалғасып келе жатқан жоба жайлы тілші тарқатады. Биыл жасыл ел еңбек жасағы 1000 гектардан аса жерді күл қоқыстан тазартқан. Ауқымды іске республика бойынша 85 миллион теңге бөлінсе, облысқа бөлінген қаражат 2 миллион теңгені құрады. Қаржы жастарды арнаулы киіммен және жалақымен қамтуға жұмсалған. Жасыл ел жасақшылары маусымдық жұмыста қамтылған кезден бастап қолдарына төлемақысы нақты қолдарына тиетіні 51 мың теңге көлемінде. Облыстық жасыл ел штабының ұйымдастыруымен облыс төңірегінде маусым кезінде 101 шара атқарылды. Бұның ішінде жасақшыларымыз тек қана көгалдандыру, экологиялық жерді сақтау емес, ардагерлерді ардақтау, көмектесу, басқа да көптеген семинарлар, кездесулерде бас тоқысып, жастардың қоғамның ішінде алатын маңызы зор шараларға атсалып жатады. Жастар жасағы демалыс уақытында аптап ыстыққа қарамай тазалық жұмыстарын жүргізіп, аудан қалаларды абаттандырып, елімізді көркейтуге сүбелі үлес қосты. Кеш барысында олардың жасаған еңбегі еленіп, түрлі марапатқа ие болды. Соның ішінде жыл серпіні аталымы Жамбыл ауданы жасағына бұйырды. Олар биыл 75 студентті жұмыспен қамтып, әр түрлі қоғамдық істерде белсенділік танытқан. Бүгін жасыл ел еңбек жасақтарының 14-ші маусымында Жамбыл ауданы жастары жыл серпіні номинациясы бойынша марапат алып жатырмыз. Жыл бойына осы биылғы жазда 70 жасақшы жұмысқа келді. Біз ауданымыз осындай марапатқа ие болып жатқанына қуаныштымыз. Аудан жастарына алғысым шексіз. Жасыл ел еңбек жасақтарына біздің ауданда биылғы жылы ең алғаш осындай үлкен жасақшылар саны артады. Салтанатты жиын концерттік бағдарламаға ұласты. Қоғам мен ұлтына пайдасын тигізер кезде аянып қалмайтын жасақшылар алдағы уақытта да елімізді гүлдендіруге ат салса бермек. Ботагөз Бисембай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы, Юр ауданы. Енді әлемдегі бүгінгі күннің басты оқиғаларын айтамыз. Назарларыңыз жаһан жаңалықтар топтамасында болсын. Бразилияның Нитерой аймағында бірнеше күнгі толассыз жауыннан кейін лай көшкіні жүрді. Салдарынан 10 адам қаза тауып, 4-еуі із-түссіз жоғалып кеткен. Үйлер қирап, ғимараттар зақымданған. Қазір апат аймағында құтқару, іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде 200-ге жуық тұрғын құтқарылды. Айта кетсек, лай көшкініне соңғы 2 күнде жауған қатты нөсер себеп болған. Индонезиялық Ахмад Зулқарнайын аяқ-қолы жоқ болып туылған. Десе де бұндай ерекшелік оның кәсіби фотограф болуына еш кедергі бола алмады. 26 жастағы Ахмад әртүрлі стилде жұмыс істейді. Ол түсірген ғажайып суреттер үлкен сұранысқа ие. Көрген адамды таңғалдырмай қоймайды. Тарихта алғаш рет Мысырда қоңыздар мумиясы табылды. 200-ден астам жәндік қаңқалары бір жерде жерленді. Археологтардың айтуынша, олардың сақталғанына 6000 жыл толған. Қоңыздардың барлығы да саркофагта жерленген екен. Онда олар тізілген қалпы жатыр. Тіпті оның ішінде екеуі матаға оралып сақталған. Айта кетсек, елде құрт құмырсқаның бұл түрі бақыттың, байлықтың нышаны ретінде ерекше құрметке ие. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Әмина Құдайберген, Кәмшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы.
Қайырмдылық жасасаң, қайырмын өзің көресін. Талдықорғанда қыс қаһарына мінген тұста тұрмысы төмен отбасыларға тегін көмір азық-түлік таратылды. Көмекке мұқтаж жандарға жылу сыйлаған орталық мешіт қызметкерлері мен жергілікті кәсіпкерлер. Олар 15 отбасыға көмек көрсетті. Қайырымды жандардан жәрдем алғандарының бірі Райпа Танашева. Ол үйті саяжайындағы жалдамалы үйлерін бірінде тұрып жатыр. Отағасы ертеректе қайтыс болып, жалғыз қызының бүйрегі ауырғаннан кейін жұмысқа жарамсыз болып қалған. Содан бері үкіметтен берілетін зейнетақыға күнелтіп отыр. Оның өзі қолына толық тимейді. Несиенің қайтарымы ұсталып, 10 000 ғана қалады екен. Соны пәтерақыға береді. Азық түлік пен дәрі-дәрмекке ақша таппай қысылып отырған отбасыға бүгін көмір түсіріліп берілді. Үй суық, қыста сол қиналамыз көмір. Үй суық кете таңертең тез. На дачалар нелер суық. Дачный не ғой. Соны енді рахмет сол көмек беріп жатқандарыңызға. Алла разы болсын. Балашағаныз қызын көріндер, көп жасаңдар, осылай-осылай жақсы адамдар бола берсін. Рахметімді айтам көмектесіп тұрғандарыңызға. Қайырымдылық акциясы кезінде 15 отбасыға көмек берілді. Шара аясында орталық мешіт қызметкерлері мен кәсіпкерлер қыстың қағаған суығында отыннан тарыққан қамқорлыққа зәру жандарға қолдау көрсетті. Мейірімді жандар әрбір үйге бір-бір тонна көмір, ұн, азық-түлік таратты. Көмірді үйге жеткізіп беруге ерікті жастар тобы да қол ұшын созды. Бұл мынау өзі қазақ қашанда қайырымдылық қанына сіңген халықпыз. Сол себепті қазір біз мынау үлкен елді мекен анау саяжайларда тұрып жатқан жоғарғы жақтағы үйлерге барып келдік. Өте аянышты. Соларға қазір мына бүгінгі күннің өзінде 15 отбасына әрқайсына бір тонна көмірден жоспар бойынша тарқатуды көздеп отырмыз. Осының алдында бір 3 күн 4 күн бұрын тағы да 8 отбасына біз дәл осылай көмірлер үлестірген болатынбыз. Міне қазір бір күннің ішінде аяздың қаттылығы да күшейіп бара жатыр. Сол себепті бұл халыққа, қиналып отқан халыққа қол ұшын беру біздің негізгі азаматтық міндетіміз деп білеміз. Имамдар мұндай қайырымдылық шараларын тұрақты түрде ұйымдастырылып келеді. Күзде мектеп оқушыларына қарайласса, ал өткен жылы 40 отбасыға әлеуметтік көмек көрсеткен болатын. Бүгінгі шара сол игі істердің жалғасы. Қайырымды жандарға қала тұрғындары да ерекше разы. Олар көмірдің қызуынан бұрын мейірімділік пен жүрек жылуын сезінгеніне қуанышты. Елена Сәрсенбаева, Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін халықаралық зағиптар күні. Айтулы күнге орай Қаратал ауданының орталығы Үштөбе қаласындағы мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған орталықта әлемді жүрегімен сеземін атты мерекелік шара өтті. Онда орталық қызметкерлері мен тәрбиеленушілері ән айтып би биледі. Салтанатты жиынға облыс аудан орталықтарынан да зағип жандар келді. Олар бір-бірімен қауышып, бір марқайып қалды. Айта кетейік, 2016 жылдың қараша айында ашылған бұл мекемеде 60-қа жуық бала тәрбиеленіп жатыр. Жеткіншектер оқу тәрбиемен қатар осы мекеме қабырғасындағы үйірмелерге де қатысады. Яғни сурет салу, би секциялары жұмыс істейді. Бүгінгі шарада сол өнерпаз өрендер өнер көрсетіп, 2 сағат бойы көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Біз балаларды жаңағы шығармашылық жағынан дамытамыз. Біздің балаларымыз облыстық байқаулардан, мүмкіндігі шектеулі болса да, халықаралық байқаулардан орындар алып, өздерін көрсетіп жатқан жетістіктер бар, балаларымыз бар. Ұйымдастырылып отырған осы іс-шарасының мақсаты зағип жандардың қажеттіліктерін, проблемаларына назар аудару. Және де зағип жандардың осы әлеуметтік ортада алатын өзіндік ерекше орны бар тұлға екендіктерін көрсету. Сонымен қатар Көксу ауданы Балпықпи ауылында да зағип жандарға арналған жанарсыз да жарық әлем атты шара өтті. Ұйымдастырған облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған үміт күндізгі орталығы. Мақсат тағдырының тауқыметіне ұшырап, зағип болғандарға қоғамның бір мүшесі екенін ұғындыру. Жалпы Көксу ауданында көзі нашар көретін 69 адам бар. Оның 5-і 18 жасқа дейінгі балалар. Барлығы осы жиынға шақырылып, әсем әуезді кештің куәсі болды. Қазіргі таңда енді үкімет тарапынан көп қолдау көрсетіліп жатыр. Зағип жандарға негізі мына теплосредство дейді, сосын мына жолда жүрген кезде тактильные дорожки дейді, солар төселінеді. Сосын мына байқасаңыздар, әрбір ұжымдардың сыртында сары табличкалар тұрады, солар тоже арнайы зағип жандарға жасалынған. Көбінесе қазір спорт және мәдениетке құлшыныстары
артып, қазір қоғамға белсене араласуға кіріскен зағып жандар. Сол мәселе қуантады. Соңғы 5 жылда облыстағы травматолог дәрігерлер көмегіне жүгінетін балалар саны азайған. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы мәлімдеп отыр. Мәселен, 2010-2013 жылдары жаз және көктем айларында орта есеппен 100-ден аса бала жарақаттанса, бүгінде олардың саны тең жартысына қысқарған. Оған аймақтағы балалардың ойын алаңдарына тартаннан жасалған төсеніштің төселуі себеп. Сонымен назарларыңыз келесі бейне сюжетте болсын. Талдықорғандық Даниал Сәрсенбек 9 жаста. Ол өзінің достарымен осы ойын алаңында ойнағанды ұнатады. Сабақтан кейін олар осында бас қосады, тығылмаш ойнап, жүгіріп жарысады. Сырғанақпен алты бақан да тебеді. Мұнда балалардың қауіпсіздігі үшін тартаннан жасалған төсеніш төселді. Оғыда ошақта құласам да, бірақ ешқай жерім ауырмайды. Өйткені ошақта резинаны құрылшылар төсеп алған екен. Мен өзім осындай аулалар көбірек болсын деймін. Тартан төсеніштерінің қызығын балалардың ата-аналары да көріп жүр. Айтуларынша, резинкенің ұнтағымен желім қалдықтарынан жасалатын синтетикалық материал балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сыртта күнде ештің алдында ештіп ойнап жүрім. Осы немелерді ойнатамыз. Сенімді құламайды. Жақсы әдемі салынған барлық жерде. Көріп тұрсыздар. Қандай әдемі салынған. Мұнда еш уақытта болған емес қой, бала шағаларын қамын көрді. Елімізге рахмет. Шаһардағы балалар ойын алаңына тартан төсенішін төсеу жұмысы 2014 жылы жазда басталған. Бүгінде қаладағы 275 ауланың 57-сіне төселген. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қызметкерлерінің айтуынша, келесі жылы мұндай аулалар саны арта түспек. Оның жақсы жақтары, біріншіден спортшы болсын, бала болсын құлаған жағдайда жарақат алу қаупінің төмендігі, екінші санитарлық жағдайы. Үшіншісі мына эстетикалық жағдай. Бұл қарасаңыздар, әртүрлі түсте қаламызда салынып жатыр. Жасыл, қызыл, көк, қоңыр түстері. Бұл келген ауланың, кез келген ауланың ажарын ашып тұрады. Сондай-ақ айта кететін бір жағдай, қаламызда жаңағы өзіміздің жұмыс жоспарымызға сәйкес 74 ауланы абаттандыру жұмыстарын жүргізу мақсатында жобалау сметалық құжаттары жүргізіліп жатыр. Жалпы тартан төсеніштеріне құрылысшылар 3 жыл кепілдік береді. Егер уақытынан бұрын материал үгітіліп немесе сапасы сыр берсе, қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының қызметкерлері оны ауыстырып алуға құқылы. Мадина Берқызы, Дамир Анитов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Сарқан қаласында грек-рим күресінен облыстық турнир өтті. Жарысқа Жетісу өңірінің барлық аймағымен Алматы қаласынан 400-ге жоқ жасөспірім балуан келді. Олар жас ерекшеліктері бойынша өзара екі топқа бөлініп сынға түсті. Шара КСРО спорт шебері Бақтай Қапсамаловты еске алуға арналып отыр. Бақтай Қапсамалов жастайынан күреспен шұғылданып, КСРО біріншіліктерінде жүлдегер атанды. Кейін бапкерлікке ауысып, шәкірт тәрбиеледі. Оның жаттықтырған балалары Қазақстан чемпионатында топ жарып, халықаралық турнирлерде ел намысын абыроймен қорғай білді. 12 өрен спорт шебері атанды. Бақтай Қапсамаловтың спорт саласына қосқан еңбегін ауылдастары жоғары бағалап, биыл 8-ші рет білікті бапкерді еске алу жарысын ұйымдастырып отыр. Ол кісі бізді тәрбиелейтін, жақсылап тұрып. Осылай сендер, осылай жасаңдар деп. Өзі ол кісі мен артымнан шығатын, жүгіріп, ең соңғы оқушым мен болатын. Жіберіп, Қытайға да бардық, спорт шеберін орындадық Қазақстан. Енді ол кісіге мен шын керек, үлкен алғысымды айтып кетемін. Сол кісіні 2010-нан бері өткізіп отырмын. Жарыстағы ең жас балуан Марғұлан Амантай, оның жасы небәрі 8-де. 20 келі салмақта өнер көрсеткен спортшы барлық қарсыласын жеңіп чемпион атанды. 3 жыл күреске қатыстым. Мен болашақта жеңімпаз болғым келеді. Жеңімпаз болу үшін мен күресті тастамаймын. Жарысқа жиналған 400-ге жуық спортшы 14 салмақ дәрежесі бойынша шеберлік байқасты. Олардың әрқайсысы жеңіс тұғырынан көрінуге барын салды. Өйткені алтын, күміс және қола медаль алған өрендер спорт шеберіне үміткер атанады. Алда бұйырса енді бізде жастар арасында осы 2006-2007 жылы чемпионат Қазақстан болады. Мұлат Жиюныша дейді ғой, Астана қаласында өтуі мүмкін. Келесі айда ма соған алдын ала осы жарысқа келіп
дайындық үстінде осы жарысқа балаларды алып келіп отырмыз. Бұл жарыста Талдықорғаннан келген облыстық спорт мектеп-интернаты мен Сарқан және Алматы қаласының саңлақтары жүлдегерлер қатарынан көрінді. Сонымен қатар Панфилов Ақсу ауданының балуандары да алтын медальді қанжығалап қайтты. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.